Сәлем қыздар, бүгін әжемнің роза мантысын дайындаймыз. Роза етіп тиюдің ең оңай әдісін көрсетемін. 500 грамм електен өткізілген ұнымызға осылай ойық жасап аламыз. Осы жерге бір жұмыртқа, бір ас қасық сұйық майымызды қосамыз. Бір шай қасық толтырып тұзымызды 190 грамм жылы суымызға қосып араластырамыз. Суымыз тым ыстық болмауы керек, жай жылы болса жеткілікті. Бөлек ыдысқа осы сұйықтықты араластырып алсаңыз болады. Мен осы жерге араластыра беремін. Жұмыртқасын, майын, тұзды суын мұқият араластырамыз. Кейін қамырымызды илеуді бастаймыз. Менің қамыр илеу әдісім мынадай. Қамырды бірден басын біріктіріп илеп кетпеймін. Ең алдымен сұйықтықты ұнның барлық жеріне біркелкі етіп таратып аламын. Ол үшін қолыммен осылай жоғары төмен қимылдар жасаймын. Осыдан кейін ғана жұдырығыммен қамырды біріктіріп илей бастаймын. Сол кезде қамыр оңай бірігеді және де тез иленеді. Бұл әдісті қолдану үшін алдын ала ұнның граммы, яғни салмағы, және де судың граммы белгілі болуы керек, яғни рецепт бойынша таразымен өлшеп дайындау керек. Таразымен өлшеп дайындайтын болсаңыз, әрдайым жақсы нәтиже шығады. Яғни қамырыңыз бірде қатты, бірде тым жұмсақ болып қалмайды. Бұл қамырды кем дегенде 5-7 минут құрғақ түйіршіктері, іртіктері қалмайтындай етіп илейміз. Нәтижесінде осындай орташа тығыздықтағы қамыр шығады. Бірде 2 бөлікке бөліп тындыруға жібереміз. Тындыру барысында тағы бір рет дөңгелектеп алсаңыз болады. Сонда қамыр одан сайын гладкий, яғни беті бір тегіс болып шығады. Ауа өтпейтіндей, беті кеуіп қалмайтындай етіп пакетке орап қоям. Майлылығы орташа 600 грамм тартылған ет қолданамын. Соның жартысына сәйкес, яғни 300 грамм болатындай етіп пияз қолданамын және де 300 грамм картоп қосамын. Яғни 2-3 орташа пияз және де 2 орташа картоп қажет болады. Пиязды қолдан келгенше ұсақ етіп турап аламыз, картопты да майда 4 бұрышты етіп тураймыз. Дәміне қарай тұз, қара бұрыш қосамыз. Манты сочный, сондай сөлді болу үшін міндетті түрде салқын су қосамыз. 600 грамм ет үшін 60 грамм су жеткілікті. Егер мысалы 1 килограмм ет қолдансаңыз, 100 грамм салқын су қосу қажет болады. Біздің етіміз суды толықтай өзіне сіңіріп алады. Ие қанған қамырымыздың біреуін алып, 2-ге бөлеміз және де ұзынша жгут секілді етіп дөңгелектейміз. Кейін осындай кіші бөліктерге бөлеміз. Әрбір бөліктің салмағы шамамен 15 грамм болуы қажет. Ең алғашқыларын өлшеп, мөлшерін көріп алсаңыз болады, кейін көз мөлшермен кесе бересіз. Бөліктердің әрқайсысын ұнға аунатып, бізге жаюға ыңғайлы болу үшін әрқайсысын осылай үстінен жалпақ етіп басып шығамыз. Бұл қамырмен жұмыс істеу өте ыңғайлы, оңай жайылады, жыртылып езіліп кетпейді және де әдемі етіп түйіледі. Тым жұқа емес, орташа қалыңдықта жаямын. Жаю барысында шеттерін оқтаумен жұқартып алу қажет. Сол кезде біздің түйген жеріміз қатты қалың болып кетпейді. Ең алдымен ұйғыр мантысының дұрыс түйілу әдісін көрсетіп жатырмын. Осылай ең алдымен бір шетінен ортасына дейін, кейін екінші шетінен ортасына дейін түйген дұрыс. Негізі нағыз ұйғыр мантысы үшін қамырды өте жұқа және де кішкентай етіп жаяды. Біздің қамырымыз сәл үлкенірек, өйткені роза мантыға арналған. Сол себепті ұйғыр мантымыз ұзынша болып шықты. Негізі ұйғыр мантысы домалақ болып шығу керек. Мына жерде роза мантысының түйілу әдісін көрсетіп жатырмын. Ең алдымен ортасын осылай 2 сантиметрдей етіп бекітіп алу керек. Кейін шеттерін өзара айқастырып бекіту керек. Шетіндегі қамырды гүлдің күлтелері сияқты тартып жібереміз. Негізі бұл әдісті маған жолдасымның әжесі үйреткен болатын. Және де басқа адамдардың роза мантыны қалай түйгенін көріп, тым қалың болып кетеді ғой, мына жерде қамыры піспей қалады ғой деп отыратын. Бұл роза мантыларының салмасы да көп болады, қамыры да өте жақсы піседі.
Мына жерде ұйғыр мантысының түйілу әдісін тағы бір рет жақыннан көрсетіп жатырмын. Осылай бір шетінен ортасына дейін және де екінші шетінен ортасына дейін түйген дұрыс. Қандай әдіспен түйсеңіз де, бастысы жақсы ниетпен және де ілтипатпен дайындалса, өте дәмді болатыны сөзсіз. Мантының үстіне құю үшін, ерекше дәм беру үшін сары майды ерітіп, оған 1 шай қасық паприка қосамын. 1 минуттай отта ұстаймын. Мантыларымыз манты қазанда 45 минут пісіп шықты. Әжемнің роза мантыларын қараңыз, дастарханда сонда ерекше сәнді көрінеді. Ұйғыр мантысы да өте әдемі, ал дәмін сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Міндетті түрде осы рецептпен дайындап көріңіздер, астарыңыз дәмді болсын.